Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Hey, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Әділ. Достар, бәріңіз маған осы Ерасыл Сайлауов арнасынан келдіңіздер, оны мен де білемін. Достар, сіздер, әрине, осы бес спонсорларға тіркелдіңіз, соның ішінде мен бармын. Достар, сіздерге бір сұрақ қояйын. Достар, мінекей, біріншісі Алина, Алина дейді, екіншісі Анимикстау дейді, үшіншісі Сала Ютуб дейді, төртіншісі мен, достар, бесіншісі де мен, алтыншысы Нұрланчик. Достар, сіздерге бір сұрақ қояйын: осы алты спонсордың ішінде қайсысы сіздерге ұнайды? Достар, шындарыңызды айтыңыздар, мен сіздерге ренжімеймін. Достар, қайсысы ұнайды? Достар, сіздерге тағы да бірдеңе айтып кетейін. Достар, мына алтыншы спонсор бар, Нұрланчик деген. Короче, достар, ол «Алып тегін» дейді, «Конкурс үш алып тегін» дейді. Достар, ол соншама ақшаны қайдан алып отыр? Бірақ ойласаң, монетизация қоспаған үш алып дегеніміз, достар, оның біреуін скидкамен алады. Ладно, 100 купон скидкасы біреу болар, оның 100 алмазған, онда где то бір 1600, сосын 3000-нан 6000, 7000 ақшаны, достар, қайдан алады? Мен ондайға сенбеймін лично, достар, сосын қатысқан жоқпын. Ал, достар, осы комментарийға қайсысы сіздерге ұнайды осы алты ютубердің ішінен, достар, жазып кетіңіздер комментарийға. Ал, сау болыңыздар.